Бәріне сәлем достар. Бүгін мен сіздерге біздің үйдің ең хит салаты, менің жолдасым мен ұлымның ең жақсы көретін салатын дайындап көрсететін боламын. Ол барлықтарыңыз білесіздер бұл салатты. Бұл свекольный салат. Жасалуы оңай, өте дәмді және пайдалы салат. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырау белгісін басып қойыңыз. 4-5 дана свекланы суға қайнатып пісіріп алдым, және суығаннан кейін дәл осылай теркадан өткізіп алдым. Негізінен свекланың тек өзін жесе де өте пайдалы. Бізге жолдасыма тек осындай салат жасаған ұнайды. Свекланың бәрін өткізіп болғаннан кейін бір чеснокты осылай терканың кішкентай майда бөлігінен өткізіп алдым. Одан кейін бір пиалай дәл осындай жаңғақты осылай майдалап салып жібердім. Жаңғақтың бәрін турап салып болғаннан кейін алдын ала бір анарды ашып алған болатынмын. Соны салдым. Оның үстіне бір шымшым тұз, жарты шай қасық қара бұрыш және майонезді қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Осымен біздің салатымыз дайын. Жақсылап араластырып, ыдысқа салып жей беруге болады. Өте пайдалы, өте дәмді, жасалуы оңай. Сіздерге де жасап көруге кеңес етемін. Сіздердің де отбасы мүшелеріңізге ұнайды. Видео сіздерге пайдалы болды деген сенімдемін. Каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырау белгісін баса кетіңіз. Және де өздеріңіз жасап, комментарийға бағасын беріп кетіңіздер. Менің қызым мен балама қатты ұнады. Реакциясын көрсеңіздер болады. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.